Түркістан облысының Сайрам ауданындағы жаңа құрылыс аумағындағы үйлерге ауыз су тартыла бастады. Жалпы өңірдегі елді мекендер дерлік орталықтандырылған ауыз су жүйесімен қамтылған. Алайда ауданда халық көп болғандықтан жылда жаңа үйлер салынып, елді мекендер кеңейіп келеді. Оларға ауыз судан бөлек жарық, газ және жол қажет. Бұл мәселелер қалай шешіліп жатыр? Тілшімізден білейік. Бұл Қарасу ауылдық округі Ақпай елді мекеніне қарасты жаңа құрылыс аумағы. Мұнда соңғы бірер жылда 80-ге жуық жаңа үй бой көтерген. Алайда баспанасы бітіп, қоныс тойын тойлаған тұрғындарға тіршілігін нәрін тасып ішуге тура келіпті. Бірақ бұл мәселені жергілікті әкімдік демеушілердің көмегімен шешіп берген. 3,5 шақырым ауыз су құбырын тартып үйге кіргізген. Ендігі мәселе жарық дейді елді мекен тұрғындары. Свет проблема болды, соны айттық бая. Газ бітті, міне суыны көрдіңдер, бітті, газда жанып атыр, жолдың бітіріп атырмыз, енді сол свет қалғаны бізге. Соны бая өтіріш қылдық, енді мақұл оны бітіреміз деп кетті. Жарық демекші, осы Қарасу ауылдық округіне қарасты Күләш Бәйсейітова көшесінің тұрғындарда электр қуатына қатысты әкімдікке өтінішпен барған. Себебі мұндағы бағаналар әбден ескірген. Жауаптылар демеушілерді тарта отырып, ағаш бағаналарды темірге ауыстырып берді. Көшеміздегі жарық бағаналарының орнатылғанына 40 жылдан асты. Жел тұрып жауын жауған сайын жарықсыз қалатынбыз. Әбден тозған, кейбірі құлайын деп тұр. Осы көшенің ақсақалы ретінде әкімдікке барып өтініш айттық. Сөзімізді жерге тастамады. Қазір өздерін көргендей жаңа темір бағандар орнатып жатыр. Сайрам ауданында қазір 200 мыңнан аса халық тұрады. Адам саны көп болған сайын атқарылатын шаруада жауапкершілікті еселене түседі жергілікті жауаптылар. Мұнда тозығы жеткен жолда ескірген ауыз су құбыры да бар. Бірақ жергілікті билік бюджет қаражатына қарап отырмай, кемшіліктерді демеушілердің көмегімен шешуге кіріскен. Сонымен қатар, бұл Ақпай ауылында Құлсанов көшесі бар. Ауыз су құбыры 65 жылы жүргізілген, оның да тозығы жетіп, жергілікті тұрғындар есебінен және демеушілер есебінен ескірген құбырлары жаңартылды. Жалпы ауданда ауыз су тартылмаған елді мекен бар ма жалпы? Сайрам ауданы бойынша 42 елді мекен бар. 42 елді мекеннің барлығы орталықтандырылған ауыз су жүйесімен қамтамасыз етілген. Тек осындай жаңа құрылыс аумақтары бар, олар ағымдағы жұмыстармен бітіп жатыр. Сайрам ауданындағы бұл жұмыстардың барлығы ауыл ел тірек жоба аясында жүзеге асырылып жатыр. Сондай-ақ осы жоба шеңберінде Ақпай ауылы Жаңа Тұрмыс көшесіндегі 17 гектар аумаққа да инфрақұрылым жүйесі тартылады. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Самат Нағашыбекұлы, Хабар 24, Түркістан облысы.